Бари Матч және Про Хоккей Лигасы жеңіске қуатталған. Сарарға Бейбарыс және бірінші ойын алғашқы минуттардан Сарарға ойыншылары өте белсенді болды, жүйелі шабуылдарды ұйымдастыра білді. Алғашқы соғылған гол бүгінгі кездесуде Владимир Боровков сол қапталдан сытылып шығып, қарымта шабуылды жылдам ұйымдастыра білген Сарарға осылайша есепте алға шықты. Бұл жерде қақпашы Базарбеков тосқауыл болмады. Сол қапталдан және соққа өте жылдам ұйымдастырды бұл шабуылды. Тағы да бір қайталап көрейік. Тосқауыл болмады. Дегенмен шайбаның бағытын бағамдаған еді қақпашы. Бұдан кейін әлбетте таразы басын теңестіру үшін Атырау ойыншылары жанталаса Тайлы тұяғымен алға қарай ұмтылды. Борисевичтің жасаған соққысы әдеттегідей өте белсенді болды. Бұл енді Исмагиловтың жасаған соққысы голға айналды. Агиенко және Саян Данияр нәтижелі пас берген. Ал Дмитрий Исмагилов бұл шабуылға осылайша нүкте қойды. Ортадан қосылды да есепті еселеді. Тағы да бір қайталап көруге мүмкіндік бар. Және Сарарқаның тағы бір шабуылы Александр Борисевич, Захар Пархоменко нәтижелі пас берген. Ал Герман Шапарев бүгінгі ойында жалпы Сарарқа сапындағы алғашқы голын соқты. Я, бұл жерде Базарбеков тосқауыл болмады. Жақын бұрышты жапқанымен алғашқы голын соққан Герман осылайша көзге түсті. Саян Данияр бұл жерде, я. Және Бейбарыс ойыншылары да ара-тұра осылайша шабуылдап көрді. Қақпаға соққылар жасады. Бірде сәттілік серік болмады, бірде ептілік. Алайда Артем Микушинді жалпы бірінші кезеңде Бейбарыс тарапынан жасалған соққыларға тойтарыс бере алды. Базарбековтің жасаған әрекеті бұл жерде сәл болмағанда қақпаға гол соғылар ма еді. Шайбаны мұзға басып үлгерген сәт. Тағы да бір қайталап көрейік және қорғаушыларды қауіпті метін қайтаруға өз септігін тигізе білді. Бұл жерде я Гофманның ойынға қосылған сәті 73-ші нөмірдегі Олег Гофман Сарарқа сапындағы алғашқы голын осылайша соқты. Базарбеков я бұл жерде тосқауыл болмады. Тағы да бір қайталап көрейік. Сарарқа және Бейбарыс ойыншылары борттың бойында шайбаға талас жүргізіп жатқан, ал Гофман орталықтан ойынға қосылды да осылайша есепті 4-0-ге жеткізген еді. Борисевич әдеттегідей белсенді және Саян Данияр артық құрамда гол соқты. Александр Борисевич сондай-ақ Артем Расулов нәтижелі пас шығарған еді. Қақпалында қар басқан сәт және Саян Данияр осылайша көзге түсті. Бұл жерде я қорғаушыларда үлгермеген екен қауіпті метр қайтаруға. Бейбарыстың шабуылы Артем Микушин бұл жерде қақпадан дергезінде шығып қауіпті метрін қайтара білді. Тағы да бір қайталап көрейік. Оң қапталдан жаңа бір шабуылды ұйымдастырып көрген еді. Дегенмен артық құрамда өнер көрсеткен Бейбарыс ойыншылары осылайша бүгінгі кездесуде Александр Воробьевтің көмегімен бір шайба соғуға мүмкіндік алды. Иван Иванов, сондай Сергей Егоров нәтижелі пас берген болатын. Артем Микушин бұл жерде я қауіптің беті қайтара алмады. Және қорғаушылар да көмекке келіп үлгермеді. Бұл голдан кейін есеп 5-1 болған еді. Ал бұл енді Эдгар Сиксананың соққан голы. Жалпы екінші кезеңнің соңғы секундында соғылған гол. Гол соғылды, сондай-ақ екінші кезеңнің аяқталғаны туралы белгі деп берілген еді. Бұл голды бірден санаған жоқ, төрешілер бейне бақылауға жүгініп, бірнеше рет қайталап көріп барып есепке алды.
Үшінші кезеңде әдеттегі Бейбарс сапында 17-ші нөмірдегі Александр Воробьев өте белсенді болды. Бұл жерде жалғыз өзі Сарыарқаның қорғанысын бұзып жарып, соққы да жасады, қақпаны айналып келіп жасаған соққы, алайда қорғаушылар да қақпашы да дер кезінде ептілік таныта білді. Сарыарқаның шабуылы жалпы 3-ші кезеңде де өте жүйелі шабуылдар ұйымдастырды. Бұл эпизодта яғни қақпалында қарбаласқан сәт және жігіттер де өзара қақтығысып қалған еді. Қақпашы бұл жерде шайбаны дер кезінде мұзға баса алмады, дегенмен екінші әрекетімен мұзға басып осылайша шабуылды тоқтата білді. Я жігіттердің де жүйкесі сыр берген сәт, әйтеуір соңы жұдырықтасуға ұласқан жоқ. Тағы да бір шабуыл, бұл енді 9-шы нөмірдегі Денис Федоровтың соққан голы, яғни бүгінгі кездесуге осылайша нүкте қойды. Иван Захарчук, сондай-ақ Арсений Борисов нәтижелі пас берген болатын. Ал Базарбеков бүгінгі кездесуде осылайша 7-ші шайбаны өткізіп алды қақпасына. Сенім түрде жеңіске жеткен сәт. Тағы да бір эпизодтар, бұл жерде Руслан Демин ойын тәртібін бұзған еді. Сарыарқа және Бейбарс арасындағы бірінші кездесу осылайша ірі есеппен аяқталды. Сенім түрде жеңіске жетті. Ертең екі команда арасындағы қарымта ойын қорытынды есеп 7-1. Мінекей назарларыңызда. Және дәстүр бойынша екі команда ойыншылары өзара қол алысуда. Енді статистикаға көз жүгіртейік. Қақпаға жасалған соққылар 49-да 29, шайбаға талас 35-те 37. Екі рет артық құрамда Сарыарқа, бір рет Бейбарс гол соққан болатын. Ал айып уақыты 12-8, қорытынды есеп 7-1.